Yamaha 30 жылдық тәжірибесін қайта жаңғырта бастады. Жаңа өнімдерін ұсынған компания YDX Morrow 05 және 07 қосаспалы премиум санатындағы электрлік велосипедтерін жұртқа паш етті. Екеуі де Yamaha-ның PVX3 қозғалтқышының негізінде жасалған. Қазіргі нұсқасы бұрынғыдан 10% жеңіл және 20% шағындау. Ол 500 ватт қуатпен тұрақты түрде жұмыс істейді. Бұл велосипедшіге сағатына 32 шақырым жылдамдықпен жүйтікі жүруге мүмкіндік береді. YDX Morrow 05 және 07-де Bluetooth қосылымы бар Yamaha интерфейс басқару блогы орнатылған. Үш түсті жарық диодты индикатормен жабдықталған қос дөңгелекті көліктердің салмағы 23 келідей. Бұлар премиум санатындағы өнімдер болғандықтан модельдердің бағасы 5800 доллардан жоғары. Сатылымы наурыз айында басталады. Кемелер нарығындағы таза технологияға көшу күтпеген жерден су көліктердің желкендеріне ерекше назар аударуға итермелеп тұр. Оған қытайлық CMS компаниясының жаңа супертанкері ықпал етті. New Aden деген атауы бар кемені инженерлері әрқайсысы 1200 шаршы метрлі болатын 40 метрлік тор желкенмен жабдықталған. Солардың арқасында су көлігі жүзу кезінде жанармайды 10% дейін үнемдейді. DCS кеме жасау зауытында құрастырылған 333 метрлік супертанкер 2 апта бұрын айдынға жіберілген. Интеллектуалды басқару жүйесі жылдамдығын ауа райымен қоса навигациялық жағдайды бақылайды. Ескеретін жайт, желкендер кеменің қозғалтқышын алмастырмайды, оны тек толықтырып отыр. Жеке қайықты екінің бірі сатып алмайтыны анық, себебі оның нарықтағы құны одай қымбат екенін айтпасақ та түсінікті. Ал сүңгуір қайықтың иесі атану одан да қымбат. Бірақ U-Boat Works компаниясы жеке пайдалануға арналған сүңгуір қайықтардың бағасын арзандатпақ ниетте. Бұл ретте компанияның дизайнерлері Nautilus деп аталатын жобаны ұсынды. Бұл жоғары деңгейдегі су астындағы қайық. Аталған көліктің 1250 тонна салмақты көтеруге қауқары жетеді. 200 метр тереңдікке сүңгуге қабілетті. Су астында 4 күнге дейін тұрақтай алады. Қайық адамдар суға түспей-ақ тереңдікті тамашалай алатындай етіп жасалған. Сол үшін барлық кабиналар мен бөлмелер панорамалық терезелермен жабдықталған.